Егер сіз әлі қысқа қарай жақсы шина таңдамаған болсаңыз, онда біз сізге екі тамаша үлгіні ұсынғымыз келеді. Petlas Full Grip PT 935 жеңіл жүк көлігіне арналған үлгіден бастайық. Бұл үлгі Қазақстан бойынша біздің Шинлайн шина орталықтарында қолжетімді. Бұл шинаның оңтайландырылған иін ені жол бетіне түсетін қысымды арттырады, ал бұл қар мен мұз үстінде жүру кезінде жақсы тартым мен ілініске әкеледі. Қатты иіндік блоктар бұрылыстағы қозғалысты тіпті жоғары жылдамдықта да жақсартады және иіндердің біркелкі тозуына мүмкіндік береді. Ал кең шеңберлік және бүйірлік ойықтар тамаша суды бұруды қамтамасыз етеді. Ал екінші жеңіл үлгі жайында не деуге болады? Енді Petlas Snowmaster 2 жайында айта кетейік. Snowmaster 2 қысқа тиеу жолын қамтамасыз етуге арналған қысқы шина төмен температурада қар басқан жол беттерінде ілініс пен қауіпсіздікті көрсетеді. Керемет тозуға төзімділіктің арқасында бұл үлгі сіздің автокөлігіңіз үшін тамаша таңдау болады. Шинлайнда біз Petlas жеңіл және жүк шиналарына кеңейтілген кепілдік ұсынамыз. Ол үшін біздің филиалдарымызда Petlas өнімдерін сатып алыңыз, түбіртек сақтаңыз, ал біз шинаны бір жыл бойы тегін жөндеуге немесе ауыстыруға кепілдік береміз. Толығырақ shinline.kz сайтында біле аласыз. Қысқа дайындықты кейінге қалдырмаңыз, Шинлайнға келіңіз және біз сізге мінсіз шиналар таңдауға көмектесеміз.